Эфирде Республикалык радиодун огай бөлүгү. Күн жакшы болсун байыл жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз адам сөзүнөн белгилүү деп аталган биздин радио берүүбүздүн. Bayağı yoldaşlar söyletiniz Magomed Utemisov'un yağı sezim degen yatlağın. Yüreğimde yağı sezim tuğanın, yeniletip kuanışka tolğanda, yüzüp yürgen bulutlardın arttından kanatlanıp ışkım keldi yoğarğa. Yüreğimde tuğan süyü sezimin kokrekten şayım dep ımtılsa, nasiplemen eğer seni süyünüm sol süyüvdün otı tiyip yıldısa. Yağı sezim oylarımğa tığılıp, tınışımdı ırlap alğan zamanda, orın tappay tabiatka ımtılıp, yürgüm keldi aylı koktın astında. Yağı sezim, kapelisten yabısıp, kinağanda küydürgönde küşüne, öktemligim karsı şıgıp alısıp, tauday bolıp köterildi işimde. Yağı sezim, oraulıktı aldında, yeğil büzüp, tolkınlasıp kıyıldı. Kelgen zattın serine kalganda, talgan yürek kokrekte oruldı. Talpınuğun, soğuluğun yürektin eskende korkunuşlu tınladım. Sonda bir de onu ikon süyüvdün ısı otu yandırgan anladım. Kızulanğan süyü otun erekte kinalsa da söndürmege sen tileymen tutandırıp yargı yalın etpege tamızlıktı alıp sağa kelemen. Kızım korek sen kiyesin, kara şaştı darağasın. Erekten karak tanıyman, tek meni sen saklamaysın. Kızıl korek, kızıl korek, süyüp kaldım ne seni korek. Kızıl korek, kızıl korek, ottay bolıp yandı yürek. Kızıl kolek, kızıl kolek, süyüp kaldım ne seni korek. Kızıl kolek, kızıl kolek, ottay bolıp yandı yürek. Ozıp kettim, karamadım, süygönümdü anlamadım. Tek basımdı temin salman, koz aldığında men kalarman. Kızıl kolek, kızıl kolek, süyüp kaldım ne seni korek. Kızıl kolek, kızıl kolek, ottay bolıp yandı yürek. Kızıl kolek, kızıl kolek, süyüp kaldım ne seni korek. Kızıl kolek, kızıl kolek, ottay bolıp yandı yürek. Kızıl şıva, men kiyermen, koz aldığına, men tüsermen. Kız aulesi, men bolarman, yüreğimde, men kalarman. Kızıl kolek, kızıl kolek, süyüp kaldım ne seni korek. Kızıl kolek, kızıl kolek, ottay bolıp yandı yürek. Kızıl kolek, kızıl kolek, süyüp kaldım ne seni korek. Kızıl kolek, kızıl kolek, ottay bolıp yandı yürek. Hey!
Қорып Тұрсын Абдулаевич Бариев 1943 жылдың 20 октябрінде Дагестанның Қараноғай районының Шобытлы ауылында туған. Оның атасы Абдулла ноғайлар арасында белгілі ераушы болған. Атадан ұл туса игі, атаның жолын қуса игі дегенше, атасының өнершілікке ауаслығы ұлына да көшкен. Сүйтіп Қорып Тұрсын атасындай болып ерламаса да, ятлаулар ерлар язып баслаған. Оларды яс әдем туған ноғай шөліне, ата юртына, халқына, оның яна ұрған мәселелеріне табиатқа бағыслаған. Қорып Тұрсынның балық әм яслық шақлары яны сүйген шөл ерінде озғанлар. Ол әрдайымда өзінің туған юртыман өктемсіген, оны қаны яныман сүйген, әм соның үшінде оға өзінің ең әсіре сыдыраларын бағыслаған. Орта білім алған соң, яс әдем Шевченко қаласында орнасқан электротехникалық училище оқымаға түскен, оны етімісі тәуісіп, Ленин атлы совхозында механизатор болып әрекеттеп баслаған. 1971 жылдан алып механик болып істеген. Ама сол әрекетлік оға яратушылық пән кәрлемеге орау етпеген. Құрып Тұрсын язған ама өз ятлауларын бас дегенде еш біреуге де көрсетпеген. Яс әдемнің язғандары тек 80-ші жылдарда Шөл тауысы, Әм ноғай дауысы газеталарында, Дагестанда балалар үшін шығатаған Лашын журналында баспаланып баслағандар. Яс шайырының язғанларын бауырдаслары сүйіп оқығандар. Ерлік композиторлар көплеген ятлауларына аңлар шығарып, оларды ерларға айландырғандар. Сол ерлар халқымыздың байрам күнлерінде, тойларында, өзгі еліктілерде, радиоларда, телевидениеден заңғырап тұрғандар. 2007 жылда Құрып Тұрсын Абдулаевич «Төгілген дертім» деп аталған кітабын шығарған. Сол кітапты оның ян байлығы, шебер тілі, халқын сүйеуі ашық-ашықтан көрінеділер. Міне қайтып ескереді сүйікілі атасын қызы Зүлфира. Бүгін менің атам Құрып Тұрсын Абдулаевич Бариев 75 жылдық мерекесін белгілейді. Ама өкінішке яшауының соңы 4 жылының бойында қаты ауырып, 2015 жылдың 12 мартында ол яшаудан кешті. Сол күн яшауының ең ауыр, ең қайғылы күні болады. Атам яшауда айла құлық сүйер, ең яныпла адам болған. Оның ақында озған заманда айтпаға маға сөйле айлақ бек қиын. Атам қолына алған әрбір істі еріне еткері бажарған. Ноғайда ондай әдемлер ақында айтадылар, он бармағы он алтын деп. Тағы да атам өз әйелінің игі басшысы, үйінің шынты есі болған. Есімде бала шағымызда бізде үйкін қаралды бау бақша бар еді. Сол бауда атам онлаған тереклері олтырып, ем өзі оларға қарау берген. Бізім әйеліміз үйкін еді. Әйеміз атамыздың анасы, атамыз анамыз алты бала. Үйкен әйелге тиісті қарау берер үшін ол көп құлық еткен. Мектепте де тракторист болып та, слесар болып та, тамада механик, электрик болып та әрекеттеген. Ашықлап айтсаң, әйелімізде амалларына көре бәрісі де құлық өтпеге шалысқанар. Анамыз екі кезуде мектепте істеген. Сол заманларда ол үйге кеш келе таған болған. Біз балалар ол келгенше үй құлықларын бажараттаған едік. Бізге атамыз да қолынан келген ярдамен әте таған болған. Оннан басқа болып, ол айлақ дәмлі асларда әзірлей таған еді. Анамыз кеш келсе, үйде оны ісі дәмлі ас сақлай таған едім. Ене сүйтіп ата-анамыз бір-бірімен аңлаулықты тіл бірлікте татым яшағанлар. Дорогие друзья,
Bayli yoldaşlar, söyletin lanız, Baubek Karasov'tun Kapkan degen xabarın. Şeti qiyırıp olmağan ağaçlıktın içinde, yoldun soğunu yoktay körünedi. Bargan sayın, yanı süretlevdi, aşatağan tabiat 3-ci atlı korpustun 65-ci polktın komandirinin esin bilip alğan, yerdin de bar eken tengizi, dep oylaydı ul seyirsenip. Zamanman ıs basqan, yuan enbiye qarağaylar oğa qabaqlarını tüyüp, Sıslı karagandai boladılar. Qayda da erekte sırdette atılgan toptın tavısı tınlıktı büzdü. Dokta, dedi polktın komandiri, sol koluman şoförden bileginden yengil ıslay verip. Kışkey gazik yoldun yapsırına şığa verip motorun söndürdü. Batpalkovnik oltırgan yerinde biraz oylap aldı da, tizine salgan planşettin aşıp kartağa karadı. Mağa vzvod komandiri tamada lentinant Leskov'tı şakır, dedi ol artın sıra özünün adjutantına. Biz kızıp ketken bolsaq yaraydı, dedi polktın komandiri bir neşe taqiqadan aldında qatıp turgan tamada lentinantka. Tögerektegi əldi duşpanını orlasqan yerin bilmey aldıga barudan mane yok, dedi ol. Sonun üşinde sizin vızvotun aldına salıngan boruş mınaday. Tögerekti tergev, en sonman birge bir tel tavup, akilseniz ol da artık bolmas edi. Polktın komandirinin körsetuumen, tamada lentinant kartadan duşpan urnaspağa bolayak yerlerdi karastırdı, em olardı teşkeru ammallarını belgiledim. Saatinde terge, dedi patpolkovnik, söyle zaman 15 dakikadan 5 saat. Aseni men bu yerde tura 7 saatlerde yolqısarmız. Boruş yengilerden tuuledi. Tamada Лейтенант өзінің әскершілеріне полктың командирінің бұйрығын аңлатты. «Үйкон сенім сізге», деді тамада лейтенант Лесков, өзінің отты янған көк көзлерін олардың командирлері Қадырәлі Бештауовқа М. Ахит Кардановқа тұсқай беріп. «Ол сенімді, ол қараста үйкон мәне бәр еді. Қарашай Шеркеш жерінің бұй аслары үйкон аталы қауғасының қайнаған күнлерінде әскершілік үйренулерді бірге озғандар. Оның ауыр М. үйкон жолларын бірге өткендер. Қарлы Шпаннан соғысыларда егітіклерін көп кере көрсеткенер. Соның үшінде оларда атлы полкта ем әлі корпуста да бек яқшы білет аған, ем олар ақында сейір хабарлар ерет аған еділер. Бөкі елда стек қауғадар аспағанлар. Олар қоңысы болған қызыл үрт ем Саучи Даки ауылларында яшап, бір школада оқығандар, ем бір партада ұлтыратаған болғандар. Қауғада болса, олардың достықлары тағы да бек беркіді, ем үйкон сынауларды өтті. Елдасыларының алдыларына сөйреде еңіл әсап тұрмайтаған еді. Сен, тамада сержант Мусаев, өзіңнің бөлігіңмен бірге Бештауовтың пулемет расчетін алып, мына елдің бойына қара, деді тамада лейтенант, оңға айланған елді көрсете беріп. Әсенің расчетің елдас Карданов, алды беттегі елді қарасын. Ағашлықтың қарлығын өзіңіз білесіңіз, сақ болыңыз, капқанға түсіп отырмаңыз. Тілі ақында патпалковниктің тілегін де мұтып отырмаңыз. Разведкаға барушылар өзлерін борушыларын қайтарып айттылар, ем сәтлерін дұрыслығын тергеділер. Таң бойы кірпік қақпаған көздер бір-бірлеріне ябысадылар. Қауғадың етімісі көбізінші әлді қиынлықларға шыдауда, дұшпанды алдауда, ем оның осал ерін табуда болады. Совет әскершілері оны бек яқшы біледілер, ем алдыдағы борыштың яуаплығын толы аңлауман атларына мінділер. Бәл елдастар, сөйлесіз тыңладыңыз Баубек Карасовтың «Капкан» деген хабарын. Табармын деп ялғызымды йоға шықтым. Таптым сені таққа мінді менің бақтым. Тасылап кетсем елап сені сақаламаған. Шекленмесем тәуесіліме. Тасылап кетсең, елапсың.
yanıma ımtılamam. Gözlerinin karanlığında yutulamam. İsimli mi biz öldü yaz zamanında. Seni sevip özürüm ben mutlamam. İsimli mi biz öldü yaz zamanında. Seni sevip özürüm ben mutlamam. İsimli mi biz yırlağan son anılar. Sulağlardı şığarğanılar közgü dağılar. Biz özümüz iki özüdü anılamasın. Yalnız dostum tağı da kım büzdü ağlar. Göz özümüz iki büzdü anılamasa. Yalnız dostum tağı da kım büzdü ağlar. Yalnız dostum tağı da kım büzdü ağlar. Bayli yolaslar söyletin lanız kurup tırsın Bariyev'ten Süyemen degen yatlavın. Келдім алыс қобанға, қызым туған күнінде. Көп адамдар бар екен менім ноғай елімде. Сүйіне мен халқымның езі қунақ болғанға, тастан қаты ноғайым емсарады яқшыға. Өзім ярлы болсам да, халқым менім байлығым, мен таппаған байлықты табар менім ян қызым. Әуел атын ноғайым, өктемлік пен айтылған, сыйын сенің абырайың сау дүнияға яйылған. Елі сөзің халқымның, ана сүттей мен емдім, яшауымда яманнан әсі яқшы көп көрдім. Асыл әтті ноғайым, өктемсітіп өстірді, асылымыз мамай деп көтеремен көңілді. Şimdi kayrar yedim kayrar.
Бәлі ұлдасылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.